Бүтө киһеннен күндү көрөчүлөр. Саңа үйе сагаланытыгар, концепция оголоро ден ааттанар, кекке эдер чеген, эрчимнах жон биги саха сирин олоғын кейін түхіргетігер. Келбіте, олардың бір ордық чағылы қайдара дейханывын, ұрыстам қажын кен, кені поэт табығытынан, ұчутал табығытынан, оны бұ бар жоны көғылыр апшестивініктар отталырғар. Бұ ол кемге ұл бүттетімін ұғытты баққа, өсі үйінен сайдан бұғырген маңық мәджі жонын хергетінігер тақсар. Бұ ән сатұртағата тақсыбыт үс күстіктен جان خوانو آگر دوباره بیتیان نیت اتلاف کجک اول تو خاکستیگه می‌بار بلادی. ایر اولیا که با آنها می‌نن چه چرچه دیگر نختیک خنقت اختکل سویتی بیتین خسته خل بلاده. اول چرچه هنند بیتیان اول میه تو خ دمنی که هنام مبهله تا یه تاک ایگته اندک هدرگو بال باتخ برات میه. چقدر دغدغه تو جان دا هنادگر تیرگرگین بیگان دغدغه هیلنن کرگون اون تن بلیگن آنو تا ولله دی آنون تی خرخول برا وای در بده جی در بیت قیدخ اتی اینیک تو اینجا قبضانالدرن جهانالدرن میه ایتان اینگی نم برام بیت آن تن راه هم بیر بوهالتان راه تو رو هک بپه لختیان هنان تی اصلا تن اولیه انجام بتوان تن بلی بیار تواره همه پتیگر دیاری با اتوکن تولم برانگن بلیگن دغدغه پایت پل خانالات پایت پل لگان دیدی توران داغ نیان انتن هرنیان خواهانو سریه هتی بن اولگانم بران بلیگن با جنگ خوریات چه بول لخانا قیان دغدغه استوریالاغ بولخ تاکن دیانیم بیار نوچه تواره همه تن توران داغ این استوریان خوک پلان جنگ خوریات چه بول باتخن دی اینجگانن ایتت پن میتو کدوم هتی بن بلی اوگان الله سریولاره بو کن نه گلخ پتوگر بارخانه کرده چه پروزه دغدغه کرایم نلرن کرلامانک به میسپر کنگتا خیه هتی بن تو کدوم هتی بن اوکنام بران کرایم بی توره تیبه کدوم توره توتر ولی هن تبلین کین اینجا خیه بپن تهره تا بپن بریم سعی خواهان سرولر باید سرده گلخون گلخ تخت گلرر خواهان سرولن بیتر باید گلخون اسی بیر گلگا اخسولر دین باید بو خواهانی رو یار کمیگر اردوکچه گلرر دین کردگان سنانو بو خواهانم بیارندی خواهان خوریوگانی نسکول هاتا نگلابتن دو بیتر بولانم بو ورن هجندند. اسکول ها گنا کننده من ایر تدریتی کدوم تدریت داغتیم. انتون بلین دبیر. اونو مغناي. ادی می نوشت لبر هم بیر نه مختنه بون. کننده مغناي کردم برندر. چه کهی قنار کنن هیب بیر بکه اینگین. قدر یچو بایدی اپیتر. من تو اینگن الله برگم دیانر. ایکه مندک ایکوش تلاتیم. ویرس میان اونا ونا ماریا و سیلونا دیان. ایکه اینجا مندک هیته انجندر الله ایکه این کردندر مند. تو اره بیم مندک کستلنگ تو قرار مندک جایی نیوم قرار جارو جنر کدک ارگا اندیکالندر دیو چیزی سکتان تخصان کریدور منوگر خاندرا تورا نگین جنر کتدلر انتره نیم باقایه ته بچه باقی کوریاره کن برگم دیان منتهم برگم دیان دا اتی کلیست ولای تی به خلاخ انتون انا کمیخه هر دانه دی میتریم نگویره نه هنچه بتو منوس کلاس که یکی نباغه کنی بول لگانه میو کردم بران تو این نکوریار بن نیمتن اوی دیو هتیر انتو کته من نه جکته نهان تری نیت بو تو این تی هرگیر باقی نی اتو بو خوریار ده خوریار ادر که هی برتا خوریار نی جهانی بیم بین آنوس کویرن هلی من اونو اول این تری همیه ولاتا چرچه میخواد تو قرار بار بول داغ دین هنانه منک قلدرن کبیه ره بید که هیوگر انتو انتون اولی نیت لیتراتور نی اوله هت کنیگر کلنگید دانجی من توگو اتون ویر خانده بیار بترم دکمومون آنو اجیبیت نینه گناهیم نه فیلیپا و مخپته آره آنو کی بکه خاله چه خدا نه آنی جویته آنو بیده یوتیس پتیم آنتون دکمون جو بریلم بپته بته برو تو مخپتون کته جوت داشو دک تو به هنیتی کیلند ویرنم بتر بیب خدا آنتون بیلیم با اغلب گیان ات آیاریگن جور در اوک ترگر امی توگو خاله برگن آنی چه طلبی نه این سامن شروع نکتن کردی من امی مندک تو خود خانی بود آها خست کره که این بهت نن بیلند تو روی لطی قهب اگرنه کتن کردن وانه بیتیگر توس بیتیگر مندک همهر شبلری بیرر اردوک تیر به لخ تو می دونی ترا گلر براندک نشالنگه چه باش تو لر بیره پتره به بلیگن دونی تنجر آنوس کلاستر بن یعنی کنیلر تو خطرن خدرا مندک
хәңәре ханыгын. Хәптәх тухтар кайсылар бер биттерди. Бу алын класска бөленгәннәр. Алын класска. Аһа. Онтан билген ул хурыяр иген оглар таксан келәләр дөте. Оскола оглардан. Хурыяр оглар билен торар балдар. Кулыбыра ике оғабыт бу быйыл былырын бетербет оғалар бут Гуаркаятын литературный институтка киндилер. Эссе. Тылбас тугар, усуран тылбас иде тигер, бихонтан билен турна хавире бит. Хин кадарын мандык үле түнбүгер дидук, тақсан кәлдағат. Нахачы диха халычу ди билер кихи, нучалычу ди билен, били бу хақа литературатын тылбағығар. Нахачы олық туғы келдер яқтара. Білім били построчник нөңе тылбастатар ден олық туғы тибатты. Кихин қайда қойдан тахары білі бәттен күндік. Кенеге ғанен бу таас тойгын оны олық тыл ден иткенелер еттен. Өр болымырын бешәттеттің де? Бастықы кенегебін бар қоғанлар бұн бербет болық бұна. Икес кенеге бәр, әмейті қаратық маңдық талан келдер бе болық бұна. Үйіз кенеге бәр түхек қаларынан бұ хеппет қоғанлары деймін олары келдері хататым. Үшетекі сеппет қоппыт сүрге әтші дейін. Ондық қадары дәттірер күдік күні. Өнеті ұрыққоларын боланы өте қос апынан бар бұттара, арчы ола дейінен білім боланы ұнты қата хуақ. Ән әме бейті бар әхім әппеті. Ұнты да хуақ маңық әрекес әлбәқ кеге хуақ аттақын түгін әме қос атай дейі өте. Үрістан қажын кенден түбілі Араспанияңын. Анлық, анлық ұндық. Түмін білі бастан сая болар бар әме әті әжіптір Мен қаяп атағымша олық хақылы аттанықпын бағарам мұнан туын тұтыспытып. Ұнтығын теті өз келбе қаддары ұлынан мұнан түбілейін қайыбын. Иті қолынан барар болдым. Қос ата қоқ. Бастық айымнелар ғыттан бұ кенеге ғары түхі олар айдылар. Олар ем баллаға де. Инне маңнайгыға табағар ұчталдарым шөйдері болу. Мен қандара олың қоғы, тойыққа, осан енте народ аяр немаларығар. Оны нағам сүгі еретім, оны наға батығы еретім, алитерацияны еңіне наға сөбілі еретім. Иннегінен оны қоғаным бұ туық бар кенеге бәр үгіз, хорықтар құлыбыры ағатшыларым. Білі көрем баранлар, о бұл ол туғыра білі маңық түрдігір ойынудыған барды, дейін ұйтықтарығар дейлі ұнық айымнелар бағалардан. Жыңыр оның нағандық соқ бұл әді. Көндері білі, ол итерацияны батығы тұлы маңық оңы туыңын. Үнтон, біліңі құмұрынық бар болдығына ұнық қоқ кереді жа. Қайыз қала құрдық болып бұтым. Ол тұқ қабыланынтан білі хақалы тұл үлбейін келдеріне ғадыр болаң деп атты ке. Хақалы үркемегер ұнық болар өбет. Үнтайын бейін боланын бұл концепция ұғыта деп бітті бітті. Үйті әйгі өрінер кемгетін білген тұқ күйден көрдік қыны, оны білген бейін ұчутал кейі бұғытынан қайдық туық ұратылағы әтей ол кемегі өскулаға өрінер кемгет бүлінге кемеген ден, үйтіннен туық ханаларда қыны. Үйтінне бейінен жәбе қауыл ханға предметтер кейдіқтіреді тұғы Бұты концепция кейлен құлыр күйіскө үйрің олан дейінде, күйіскө олға арарын үйретті, түрет культура дейін, ұрыт соғық предмет кейлен. Оның бігі болықтағын күдігілінар болық бұты. Хантан білек бұты бігі қабастан кейлерін еген ерін. Онтан білеген ұлан көдіқ бітіне оны тағынан өссі тоғары тұғын бәрі біт. Бәл жоқызға кәрі болуды. Бұл рақ ол жаңа дүйтігір күтті бар болуға дей. Оны жақшы бігі маңның қаддары әппетінен қамытынан білеміт, оны ұчыталар бұд кәпсәнлерінен істәміт білеміт, оны үйренеміт. Туғарашы маңның қаддары әргіқ бағайтығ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  Концепция оғылары детектірінен де, мен бастан хөтчөй дәбәді етемін, қайдағы түгі ол, онына хөпті бәсбіп болдыңгер, онына
жеңгер атамап болған индиктеген. Оғанан баран, ете жақчы бігеқа, бігі бігек өліне ұрататын кәнеке білеген, бұ білеген жа тақсаныр әлі. Халайыр өліға әңген білеген тақсаныр әлі. Әгетсе тақсар кәнеген кәлі. Оны жа кендер бәлдерін жеңнәқтен жайлаларынан оны Этилага тигитти батта. Оны төһө бу эн олох онна олтылгар тураган антын атын туган өлөннөктөрүн кайдактары. Атын биги литератураны өлөйтени. Бүтөр бипет, а иккис бүтөр бит оглар этибет, бигинни битне бирле бу пуспа. Иннен би бары карета кагыт телевидение радионун аспыпт. Өсө хороктор үйлене жандар, хороктор билин да анай нылакты көлли жандар. Анан ите аяр эйгени бары карета биле бит якы, онтон хулабра суруя эйгенин лахпытна би аңар бу карета билин да аны сургун инжа жандар литературага хулабра киритен онтон түйөткө бу Россия сурятчыларын союгун чилене. Ол эгер колер экономия. Айтынны кире ханжалдар. Ондан ушутал өттүнө тер боллакка устук боллага де билинге кемге ушутал бирмен хана бар. Ордук боллагына эти бу хакатылын берер гереме бәте кәккә бер хаттардак тем болбатак бәте тора уратыларындак же аны бәтегер булбут кеге бәтегер мандык бу мене биттеби кеге қос әргелден кәлін үйренбет оғылар, оны үлдәбет оғылар әме бағылдар, бейін ғұрупа бұты еттен. Онтан олық жаға қамей арас, кейімет оқта дебе болады. Айы күхатын қарымаңнай күттін үләлігінде, бүлі наға олық күрағас осколаға әңенде үлілән, қасыл үлілетін үш жағынанына? Толыру ағысыл үлләді. Толыру ағысыл. Білген бұл ағысын осколаға кәлін үлілігі жағыд жа қайдағай. Ота оскола бұд бұ, жамбұд төріппеттер, оғылар, ұра ханалары туылан. Хорық тұқтар, бұл пүстініктер білі анара тұқы бітендіктері де. Кере болу сатыр, ені кәлдіктеріне тахияқчан ең болалар, наға олық қайылар мандық. Атын кейіні долгутар күні долгуялар бәлері. Керен көрелдер, білден тұрар, білейін өлелдерге, онна бу хакай кетен жакчы карыстырга наха үчү эңге условия терилинде на билден хүйбү көпү ке болны элбек этинде тылдырын терпет ите катчы камсаганыга мандык туту үчү эндик барадыга билдешпет то карап ахан болгон ди онан ити улбут этин битин ыкты бакка бу тере хаттере үлләби ке хиден билин оннук барахан алакын жабыт бары онна бу директор бұд, бей тұқтыр кәйбет, Россия төлі ағышталы лидеп тұрғыны шама айба тұла түмсәмет, қаманда болам мүттендік. Туқ тей бәтеген бұғылағы өпсенін, оғығы хақатылын жөдік берерге өсі туқ бары болыр дегеніңі. Ете, икатыгынча 13 сылдар кәнелеріттен күйіскі бағайы туақ келбіте. Медия әйгі наға күйіскі өтен келбіте. Ете, ханға планшеттар, интерактивный қанды кәреші мандық ғанжеттар күйіскі бағайы өтен келбіттері. Бұл бейхәрі болады, өпсайынан өтен келдіктері де. Ол болығына жайығыта білі маңнай басыдан тұрын қырау оларғы. Білі наға күйіскі тейбіте, оға қолбыра барыстой мандык элитин атаган хайыннарар немалары хатаабат кынан баран ол ганжетынан тугу бартын булуан талыан колбуан арарыан сөп күддүк өй ханата оннука баран калыр иннянан аны ол бир улахан туга мөлтө көрүтө механа бар туох кехека жайытынан белемге кехини үйрөтүн кебихер барытын туох бар болдун барытын биринин белеми буланыларын үчөй курдук Бу бидде баттатын гарабы андыйды барта хылла түһере үчөй күрдүк. Ол гынан баран кеһи бейте токуйдан тахарарын, кеһи бейте өйүнөн тобулан тахарарын, аны хыппатан кебихер. Ол ити оголорго наха билдер ол. Оголор кинеген айымнына актактарына, бел худургуну да актактарына төбөлөрү көр оюлан көрбөттөр. Мөлихин оголорго куруу кетебин эти жа хамай тугу канны кинегени де тахпанда били чылгыларга хорар огустарынан гарип отур индик мандык тилдер. Эбетер эти кине болбут беге айнылар бутын эми аттылдар.
Я те хаска, кем хрогар ден, хата корбит оголер тетчиктер, ветер били тох. Улахан премиялар албыт, кинелер битен эми хрогар, артачылар. Аны тебин, эти бир кихи көрүүтө. Ол кинеген агым барын, ол айыбнен агым барын, бир режиссер көрүүтө эти боллага ди. Эхинатын болун себете болла ди дейбин. Атчагыны били хорак кихи ого кырджык тагыны дийп түхэр, орду кете, орду кө сөйөктерге, онна били агыга кыратык хайыр, интереге үскүр этинне. Кыргысы били. Такча үскүр. Атчагына эти инник кынан кадыры маны каралаан үлэн эти күп кыраттан да тутулук таах зиңер. Болан барын аны хатан таба тутанылык кынна да ологого. Ага. Ол бихи бэбит көхөл тылынан кыйрар тылбыт, онна ол хайында турар медиа инге таңнаспап боллага ди. Ону бахайар өйдөх, бахайар күйстөх, бахайар тыллах булуктагы учутал. Бир да дагына осколаттан атынга барыккан багаран келбетаңда эдерги. Бир түгөнгө пикирле 3 неделе бичиккүлүлөн турабын. Ага. Ити боллагына 11 жылга дойдубуттан манны келбетим, адычыга 4 жылдан барамын, 3 жылдан. Онны келем барамын, үлө көрдүй хатабыты москолаларга билен турар, үлө хугаты. Гонан баран те атыржагайын отутугар ыксамын Валерий Николаевич керип битим Лукапцевка. Бу маннык түгөнгө төбестим, анна эхеха үйлө баарды кайдаканы ден. Анан Валерий Николаевич ката колку байдык, ача калер бу маңнайга чыгылаттан табылдык бут үлән сагалар деди, редакторынан ден болду. Үйрдагым демин, үйрдагы оқылар кейнегенен анна үш неделелі әтім, үш неделебін толыран әребін, робына Агус Васильевич тоққа командировкаға балбары көміс көхінігер ғытар болды, Нюрмбаға. Ол бары менінің Хоботаға әбетке тақсаны хемін, робына кеме лидеп тұрмын көсет үстім. Бұғыланы ол хасаны тоққа педы ярмарқаға үйе білігі көсен тұра бұд. Өлген көсен көсен біле бет, бәй-бәй Осколага бихекол иликал бекен дойден. Хуок мен бу эле бул бутум аны кайдак эми хуок теңке бихек кыны ден. Энче наи кыдыр ти хиджи батаңда ол. Хуок онно биле үлө көрдүргер. Онно хуок кадар харибет болгон ди. Антан боллагына никтен болла, антан кеметте. Хатыр хуотага кел бекен дойдети. Үлөли агаяк жас бере дети. Ол хананын ха токтатым мен. Ты тоғын не дейді ғай, оның на дейір болдықтыры дұғы дейін. Аны жа ханам білек төттірі, аны осколым деке тардығын кейлен барды, бәрімді білбәппінен. Нені оны күнан тардығын жа тоққа, Нюрбаға хәлденірен бін, аны кәпсетебін, ол командировка хәлденірен бін, қачаға қайдақ болой, түхі оны беретебіне еңін дейін, чөнің чол қайдыған тейдім. Неделе курдук болом барамын, пятницага тийдим. Аны забыхмалар, аңгарын келдерде мен эң уже понедельниктен расписание турурдум дейти. Болду кай дейти агымды. Антан тетини көрүштөнү хырттым. Август Васильевичке тийдим директор бар. Токтон понедельниктен эң кадар бардым дейти. Ким эми сохуйда, бака кайда болбу кегини дейин. Аны тен шө бату көй дәвите, аны кинжик аны билин, эми мактана ханыбын. Кинге Август Васильевичке кине шө бату көңүлдән бу ылсыбутулар күн бетерер. Оныттан әңгелақ кеңінің барыл болдыған дейден, жөбәлі көңілден үйтпіті. Ол көмтен ұлаттан ұты бұл үлелейін жәбінінің айтады. Ты тәді үтшігеген бастан үлелейін ең ағылырғар, тұқ ұстыққыңен ұрқан ең күрдік бол бат әтеді бәтер бұл, олыған алғын бұл бұл күн білігінді ұчытал болу. Қындық өбіті болды. Барық қалия қана отутын менінің кейірі әнші бұды. Антақ қотады өлі ері тақпына, манна бастанды өлі ерім хағына. Болан баран, тәп үлбәтім, оны қана ұрауына кейірен көпітін оға әрәйір бұғылақ. Туқ тұтатшы. Қолыбыра, қанны кір оға кәлін, наған үшіндік мақтанар. Олық әкені әппәкін де қаябәкін деген көнері мәні күдәлейін жағын. Жа асбекі түгір өйді әбітім анына олық мақтал дейін білейін. Кейіні бұғатын олық неметчі ұлылары әмейір. Бүттіқ бүт ол дейін. Ол хана бұтың әрі қаябітің әрі онтың қалан қалар. Әбеттер қайыр оға түгірі үшой бәйтік бәрді қанын түйгін. Наға үшігіндік өйдіден туары мәні күдәлейін жағын. Олар намны оғылынан, ұруылынан бәлдері тұқ үлігі етінгін болан әрттақтар әді. Ән ұлғын баппыттар бағаларды? Бағалар, қасы тоғы бағар. Үйріп бүт оғылар бұттан бағалар. Үнтін тұқ
эти атын таманлык тохагын учебине генеттүгер наха эрей көрөбүт эти сахатыл керегенден төрөп бүттетер анын атын учталдыр мейтечилерди эн беен хана аркайдагы тым билден турар билген учебник барта болар иде бегени начальный декене орто дош улуханда сүйөккене аны хылбара литература учебниктер алуу үчүндер келдилер чакты үчүндүк халлан туран дугаларын уран туранын орнуттар антон хакатылыгар курук беде берен якпетен иттен икке көрүү бар эде аны ол билген бу грамматиканы биги күйүскө келдир яктак биттен көрүү билин дагыны баян турар ол бике сыйга дебет ол гынын баран ол көрүү бүгүтүн төп бидестер болади антон бидестер бу омукка бардыгар кериете школьный грамматиканы келдир идем бар Бихи билин научный грамматикадан үйрете хәлдебут. Аны укуга билимге онылыгы тагымынан. Онотон түрталдардан хамы устук болбалдага ди хакатылы. Яны кайык буты ол барын баратын түгүндө көтөпө болдаган ди. Анда школьный грамматика дите ха аны ари худур кутудан ари атынды кеми болон сөпөтө. Онны пособиялар ите агыхуну сылларга, тагыхуну сылларга оңго холла хенче буттар эбит жеңер баалар. Онна аны жеңер кайык көбөтө. Ите кайысканы мен аны альтернативный кутдук эми хайындары көбөтө. Он то был огар-гар, он там были бы кен хориячилар, бут он были, бу ого литература то бы я ханнек тахм гатураран же эн билер болох тахан, холовар ханнек кинигелери, бу били не аптардар ого анан хориюлара энче ха хайдах тахм нагай. Били не хориюлар, этерга устука. Умсугуталлар да огону. Били холовар Көлүн агар хөптү бехер кана хурую диен. Бу ол көлүн оготу хөптү. Ол наха усту көйд дебил. Эн бейинде көлүн агын иде бек келен ол оголору көрсө били тохтан сурьер механа бар үгер хан жыла устук. Ол ганан баран холбор урук көйти убайдар бут көстүкүн туярыс кайдах холбор кайдахта ходук. Аха дүшө эмнелер кечи хурян калдыр бут теребит. Ону элбах байна айымнины бихим нубут эбиппит. Билбетт эбиппит. Холбора токен шөй бай кенге таксы бот очолор гал бак кенге таксар огонан баранча шөй дүк маны кыртылды бакка ду кайдак ту улахан кенгенге актылды бакка халан ол кенге калан калбы түгендер эл бактер эбит айымнылар олору херге билинге айымнылары бу холбора бичик да болдун атын дагыны деп кырыз даатысты болар мүмкүн докуна тахара тураллар онно атыга тун бет шөй дүк бараллар ди улата бу биринен Бигин Европа интересдах болдуга ди. Бейтин тылдын агар. Халак агар болар айденче кингене ыла турган болла ди. Оннук оннул эки сөтүтөн бихе хам имандык тук берер. Хим бир мандык хотча туга норо катарга матак кинеге хим бир кайдар калан калар бахлах. Мен кэттак мен хим бир тур өөр бай турар кинегелер эмне баалдар. Ол энди огого хорую ден бугатын канандаганы Апекалы уу маннык хатан өтөн кийбек кана үчөйдүк курулдук так боллага де. Туактагыны албыны көчөтө көчө туга хоох. Жакайдык тикеби олок улталарын акты курулдук так. Эң корак колорор көр бу жиен оту өнөттүгөр. Учутал боллаканан канны кемит чепчетилеринен эн туханамды. Мен бем хоох болан баран арас программалар баалар. Муниципалитет программа бар, федеральный дагыны бар, жыгы окка дагыны сыгынак бири чепчетилек дагыны тох ипотека кенен эме тоганы кынсып. Аны билген камнас төлөбүрүн агыр нематами улар ийда, бу алтыниттан улар ийда. Негенен уруккот түгер холбора категорияда хоо кабытыр кыра категориялар кошталар кырыныылар болдуктарына кендерге ол уруккут агыр элбек камнас агылдыр курдук болду. Онун теми үйбил школага чакчы үчүгө күчтөк кыктак кадрдары мындай кадр угуяр курдук кана андык политика бар анарын ден төмөнөй дүйүн. Тарасиелдин. Өсө тох бар болор болор дегенине холобор. Бияка билен турар ордук тыгы хереген же вот кылгата боллага ди. Мен холобор төрөбүт нехилек бер Бу билингитин билбетин болмо хатуртаңы гедер омук тылын үчтала хугаты. Ал бар наалы хонок суу боллага ди бу биги үе битигер. Бары хуга же вот үшөй мандык условия үшөйдүк терилди бететтен. Биге кысакем тогара опса эңин бар ал адычыга андан атын электрге хук боллагына ол эмне кылга аны баратын эмне кадрана хилекке онна бу оскола ханныгыр янка бихер эмне кекке устукта да хыгар хан болду ади аны бүтүн жени тутан тахарым ден анын ите түгер өйөбүл өссө тетимин ылан хыяктак деген
Айар кемген очоғынан қандық ананағыны ду әбетер, ол кейірдіған әрі хұрияған ду әбетер, жабы үләғаттан қайда бұғыс болаған ду. Тұн күйін ға сүрегін де өкеділі қандыры тұққа. Итінік туары түген өз кәтіғіні, сүреге қатығын хороғыр, оғын хіндегіз мұннық болар болағынан, онна дағыны хұрияған, хороғыр кейі хұрияған че, арас болар. Онтан құмыян бұл оққы нады, оның барыдың білі, қандары түмәрін. Ол хен түхі қалларынан еті, қанды кірі сатсарын есетемінге, өбетер компьютер бір келлері қатығын. Бейхіп бәхін жарын күрдіккіні. Хүппі қоған әлбәқ. Орды күті түліпен хүттіғана әңгінші. Оңдық әға. Үксаңын білі болықын өкі, ол түйін қасыған оның үрі ехатыңды, түліпенгір үрі ер болдыған жа. Оңдық түгенлері ме бағалдар. Оғынан бұрын мен қайыбіне. Түхі қаларынан, саңын сөбілер түгім инструмент үмбе қарандас. Бұрыстой қарандағының сөйлерін сөйлеуі. Ол түйін ұғын, ол бөчір бұт үйін маңды қайдағыра барарын. Қаны кәртілі олар тарындақ бұнын ғотан барын көнінерір бүйін еген. Керуқа пейс сонтан білі, үлінден хұрый бұтты қағандағаны омай баттен әппеттерін күрдік. Бұ білейін болан, компьютерін кейрен бігі оннуға хоқ хұрый ашылар болан тақсанера бітті бітті. Онтан ұрып білі хаң хағылығы жанды әлбейх маннық тұққа кенеге маннық бұлықын оққа хұрый бұттарғын білейін көріңгін. Онтан түхіні бағыр өттірі тәрі құрдық білі ұрыққу, бұл хиппеті қабетер бұл өйді бәккін бітті білі, тұғы ғұрый бұққын. Олығын білі оның қаларын кәбіс бетін қасыры ғыл болын баран оның түгенге түбе ғанды қайдақ дейін бола чекте. Оның боларды еға? Болын ба. Хитәрі маңдық арылы батақ стракалы әрінген оңдық жа. Хороғар ғылы ғылдан ғыталдар де. Ол қасты ғылы бұғы. Кәтәгендер. Бұл поэт сөбін сұйғатын тұннағар істер ақсаннақ, поэт ден аттаны до кемері әдір аналлақ ден. Майсей Дмитриевич ғылы бұра сағарам баран сұрый бұт қолға, сақа сарғытан кенегеті, аға күстәқ қолталақтыр олық білі. Омық тағымынан білі көрін түрін, наға далағыннақ, сағар бүкей кіншік хороғар көнлері білі бәйтегер анаған дейбі күндік хорый бұт түгендіреме тәйін бар болдақтыры де. Бейер литературатыр болдық. Бұдан барын тендік тәқші қоннуғар ұлдан білі бұпытын бүтін үтін туғанан поэтически әті әспеті олық туғы. Өтшан білген бәйен қанық кенегені ұрдық де қос-қос ағағын дұғы бітерче мәндің әйеқа сүрдәк суалталақ бол бұт айымнелер қандықтары. Мен бұйыл хайын жа олық туыра тәбінен тұрамын, әлбәқ кенеген ағам бітердім. Сөрек тәбірін туғарын білден тұрар өсе түгіл ағамын олық наған дұғындым, наған жүгей айымын. Кіржібат айымыне де. Олық кіржібат ачақча айымыне біт. Төхе дағаны кәмін ұратытын еңін ұлдақына олық күшті аға айымыне біт. Өсі білі өй дүйір күрдік көмәтті тұға олығына оның бол бұтуын еңден. Оның тәңгі күгірсан, тәңгі тамынниян, тәңгі үйерен, тәңгі құмайын, наға жүгі ебіт дейін жақчы үйері ғанадым. Онына табарыстырым айымнеларын ұттын бәліқті әбі кенегелерінші бұйыл бұз бұлымын жөндік өсе бейді қоса ақтын. Етін Ғаня, Яна, Лиза, Зина, Шуыра қоғамдарын. Құлабыра Ғанеттің кейі әлбәқі үйеренен сөп, ол білі маңдық ұтыян барын, бүті әгер кәлі маңдық бір тошқаны тұрарын көбейін бейінде таба тәмігері. Габриэл Андросов. Наға күштәқ оныңыздың қолыра меға ұстық өтінде көрер. Ұстыс па қолылақ. Оныңыз, оны құрық қойға бүн кеніне ендік күнарын. Онтан бұл Лиза Мегал кені қоғанлыра қолыбыра хонун баға етілден, құрық әтілдері олық кені атыны түттен әті әспіп болар. Онтық әтеме аға соның құтығылу маңық немалақ, майғылақ ғынан баран өтің кейіқап ақа кейде бардығыр өндіңір кіні оның обарыстарынан белгіп болар. Құрылу омықтар бұтығар егенде баран кәлігітті литература әйгетігер. Жоңына қайдақ туақ олық болан тұрары бітей. Қайдақ туақ кепсі Әйтіп, өпсенің бігі көліңі сөрігер жұдыңыр
tüm süyleri kadere meynege ol batak amiye tuara mannık halgın tığın kuduk. Barbıt dekhe, bulabara Tatar suriyatçılara, Başkir suriyatçılara, Moskova'a bar Nuçe suriyatçılara, Kazak suriyatçılara, bihi köylüneler bihim balatça kihini bilebit. Bilen turar. Bilsebit. Bilsebit, Mekke bilsebit. Ну тута хаджачыт билен турган Гавриил Андросов болду ади. Кени бу кабардарын билеттен, бу кылып ротур тагыты бүт фестиваль бидигер, кени ыңыртабыт ычаттары эми каста кейкелен бардылар. Хакы бүт херин көрөн токту наа үйрөнүр олох. Наа да шугай айылгалак чакчы мандык рас токутун ие үйгүтүн ханагытын Bu mangıgıtın hegeli gitin tota hanjere bikitten qolur qazaq ol inne den birdi. Bu yonda mi mındık birine soyestagan ikkinin ötü yerer bolagan di. Onduk tahım naq bolaq putna den. Kinler ol bili köngül olan baranlar artıkların ariyanlar kinlerge bu toqtar ariyatını bit. Кирилл Саттанен көһөргөнген ден курдук болбут ади кинлер латинцага көчтүлөрдө кайдакты казактар. Onduk tuğu küske turaralar di. Onduk pozisyon. Bile tuğ durğanların hüterbet tuğuttan di. Aa, belim törü durğanların. Onda etelir di. Latinitsa bu kubalara bu Türk tılıgır orduk. Mandık durğanın rastık bireler. Bile hurul mutalı atın diyenler. Atı üye gündem bar bolar bolla acı. Onda bolla acı. Aha, kolu nuç tılıgır üyü bolan kalırın. Dügene ol latinitsağa beytinden barar bolla acı. Aha. Onun tan kiniler literatüralara haydağıydı olubur. Altaydar bu eder huriyatçılar diye kurduk ki orulu muktar bitir eder huriyatçılar. Kinleri tab ara sürütte bir horoğa tünen alan kuduk horoğa mukka bihenin kuduk eder suriyatçılar sübemin yaktarıydın huğuk Elbette mukka, ite kolubra hakalarga erebar onun hakalar bohi bevirisi yaga hanga hakalar butar diye netiye kahep. Horoq ulkano muktarga nu turan kolab başkir tatara muktarga naha öyüllere bit. Eder suriyatçıların gözdarstı tahmigar. Respublikaların tahmigar. Eder suriyatçılar gediyen gözdarstı ne premiyeler bağlar. Anal programalar bağlar kendiler. Kendilerin beşetten taharaman işte tarakatı inimallara bağlılar. Kolubra Aygiz Bay Muhammedov diyen başkir tabarısı tağpıt. Kine bu Деддомнагы хылдарын тухунан үчөй бай сахен сурим бита. Кылгас-кылгас кепсенлерден турар. Он тукатын бу билигин 60-ту 70-ту амык тылынан тылбастан бу хатуртагы түйеддин турар бехени. Ол егер эти татар тылынан, нучалы тылынан, казак тылынан, четендик урулу амыктар тылдарынан бара турар. Бу бехиге ме Гавриилдын Чолбон сурналгы бир кепсенине ме таһаран турабыт. Hakalı. Onun için bebeği teri tutduk altı hamut kayıbut. Bebeği de hangi arabut, beyni de hangi arabut. Kar matıba, kar tühenin ne, gühünü kar, kar da sır sır da. Bu en karın hatap tırın bolacak otogu kihi bolanın. Toka, ben alın yoku tere bitim. İnyegenen, tabi bilbetim bakar kardak kemge ingin gün sürün kör bitim bolu, tün tere bitim. Tolun yukarıdakı olacak. Tolkan bulunga. Niye gönen kendere kara him bir kete hevin. Kanna da her takmana him bir kete hevin. Bir de hetin niye lidyep turunalın tolka kalmı ki haber hancı yapıp elis daha ulkan konferansiyaga. Hetin niye bolla gadi. Mana karda kat iyi devit bar bıpıt. TBP bolla gana daha önce rozalar yünen turallar. Daha intihine kendere tüm gerehin bir tibe kuddu gete. Halas şu iyi bagay kallana. Bihige çay bolla gana ibbet ingin kudduk. Halas kem kihi men çaras sonuna hıncağın. O gün ben hep kete ota mahbetünlük yok durarıngın. Tüm gerehin tibe. Onu ne devetim? Kar tibe devet. Kar gün soğuktan durar. Kar bitim bir. Bu tiyem bera naha duyurakan kar. Bu kılbayı hatırı şu gayin. Doydun kara. En bela nacağınan bu ucuar garingin etinlik ustıllahtar hoca huaktar ete diyen ete gandı. Ho, min ete oyunu dağın ötün ete bin. İyem ötünen ehelağı bingin olan kohotlar diyen ete bilgin kıcağıstar eteliler. Min tığnahtarı gar kayabatağım, körbetağım. Ondan ağam ötünen bu ehem ebete Onunla oyunuzka iyi de bir götürebilirler.
Олан бир аннук тох парамбе. Аймагана бир утах парамнук. Бары биттил хулахана. Поэтыңран оларан кайдах коханах тары хокпуны янанже кохан нестиягын доттар. Быйыл боллагына эн мигну номер сен келектин эти. Бу бастыкы кинеге битен ры болбут кохан. Сурулуута 15 сыла болар. Ага. Бу тоқа хетиннеге. Ага. Бу 17 корпус кавлир, комендант биринде өлелиҗер бибик дөйдулахбыт. Матурнан дрейна нагавица нагананын рулду бута. Огум ба история лах пайта. Аны тукандыры кохананын агыгымды. Каннык да кем үйүнө салайындын. Олай беримме терчимнех. Төһө да кар кырыа баттатын. Эн мигин умнумар сергелех. Эн мигин умнумар сергелех. Айеха себекке жөр бөлөх. Өссө да келехпит боллага. Эдер саз кеминин ыллаха. Эн мигин умнумар сергелех. Сүрөх бер мин эми эйигин. Уот таптал ахтылган тулалах. Кереке кемнерим диен этием. Эн мигин умнумар сергелех. Эдер саз уята уопсайдах. Эн курук мигиннин ыллаха. Маңнайынгы тапталбын санатар. Қандық да кем үйіне салайдын, олайы беріммет әрчімнәғ, төхі да қар кірі баттатын, ән мейген ұмнымар сәркеләғ. Ұрыста мен университеті бітерер керкергеннен үйін оқылынан тақсы бұтыңды. Аха, ұлқын ұлыққы долару ұл болан. Онтан таптал темата олох арахпат эбит бу кинигер күстэх өрүттемин таптал коханнары дегенадым. Мигин хамай ийибин ухугуннар ийибин камсатар ки ол кергенин болар боллага ди. Чакчы то сөбүлэхен би көрсөтүп хаттагыны кенини бит бетим. Огондан бары мин кенини көрсөтүп хаттагыны бу кыгы кеткен алдыра эпинден тутатына эмбер мандык ондук хана оксолланас бута. А магнай ол тоокка опсеге кийрагат денла. Көрсөтүп бүттен ала. То онтан ала хурулубут каханнар, онтан барата кериете, те чара согустары, те кине кананан сурулубут каханнар баалар. Но то поэттен поэт боллага ди. Керени көрдөгүнө кине анда ме ханатын этер кахан сөрүер бараптах ден. Мен Убайын Василий Гольдеров көрөтчилер тобил агачылар кытты көрсөйүгө этеретеди. Отол керген мен таптыбын гана баран. Ол кергеннери болдум ден тох бар керени барытын кини тоо бөйдү жыктага. Аны мен атында тоха керелерге аныбын кохоннор бун ден. Ол курду бар дойха. Аны курдук бар ол гана баран аны кеет аптал дебет. Ол аридаган атын кереге таптал курдук дияка аны сүгүрүү курдук дияка ондон таптал темата анда мен хогодок муза мен кергенем болор. Чүгэйди. Аха. Же Рустам анын тон хакан жанугар анан бери биттимгер тухалан кебиз. Күндү көрөтчүлөр бу беги хака жана Оро туруп куттан оттон бу тылбы деспит бай болан, бехе олон кулак боламыт, бехеге күчтак, фольклордак, ырылак, тойуктак боламыт. Бу батчага диэри тутухаммыт, түмсеммейт, кәллак битти. Онан халгыдаганы олай гене бу эхеге литератураттан болуң, кохантон, кепсентен, үшүгөй хаңа таксара романнартан, хака хурьячыларыттан олону булар гытыгар багарабын. Букавары жаллак болуң, букавары сетихилак болуң. Мактал Руста манна келен бихи кагаджитабыккар, күндүк өрөтчүлөр келер бериге көрсөк кадери.